Ертең татар халқының Сабантой мерекесі кең көлемде аталып өтеді. Негізгі іс-шаралар Тұңғыш президент алаңында ұйымдастырылады. Шараға облыс әкімі, Татарстан Республикасының президенті мен еліміздің әр аймағынан келген татар этномәдени бірлестіктерінің өкілдері қатысады. Өңірде жыл сайын аталып өтетін Сабантой мерекесі биыл республикалық деңгейде ұйымдастырылмақ. Тұңғыш президент алаңындағы сазды бағдарлама күнде сағат 11-де басталады. Концертте жергілікті өнерпаздармен қоса татардың Ақеділ ансамблі өнер көрсетеді. Татар этномәдени орталықтары дастархан жайып, келушілерге ұлттық тағамдарын ұсынады. Қолөнер бұйымдары көрмеге шығарылады. Сондай-ақ этнос апталығы аясында облыстағы 12 аудан алаңға киіз үй тігіп, қазақтың салт-дәстүрлерін паш етпек. Мерекелік думанға қатысатын Татарстан Республикасының президенті еліміздің әр аймағынан келген татар этномәдени бірлестіктерінің өкілдері достық үйінде бас қосады. Татар әдебиетінің ұлы ақыны Ғабдулла Тоқайдың музей үйінде болып, ескерткіштерге гүл шоқтарын қояды. Айта кетейік, бүгінде облыста 8000-нан астам татар ұлты тұрады. Бұл Сабантойдың ерекшелігі Татарстанның Ақтаныш ауданының ұйымдастыруыменен татардың ағаш үйі, диірмені, жаңағы арбасы, көріністер, сауда қатарлары, шатыры, барлық жағдай жасалған татар ауылы көрініс табады. Ол жерде де мерекелік бағдарлама бойынша шаралар өтеді. Тағы да бір ерекшелігін татар халқының татарша көрәш дейді, белбеумен күресу, осы республикалық деңгейде оздырылады. Ол жерге Қазақстанның және Татарстанның балуандары абсолюттық салмақта күрес оздырылады. Бас жүлде автокөлік тігіліп тұр.